Сәлеметсіңдер ме балалар? 3 сынып қазақ тілі пәні. 81 сабақ, нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бірінші тапсырма, мәтінді мұқият тыңда. Көктем кезі Шоқан ауылына жер картасын жасайтын Сотников деген кісі келді. Шоқан да сол кісімен бірге даланы жиі аралады. Сотников салған суреттерге еліктеп, тауды, көлді бейнеледі. Бір күні оған мысықтың балшықтан жасаған күймесін көрсетті. Мынаны кім жасаған деп сұрады Сотников. Менің жолдасым мысық. Ол қайда? Ауылда. Оқыған ба? Жоқ, оқымаған. Бұл өнерпаз бала. Оған білім керек. Білім беру үшін мектеп ашу қажет. Сенің қалаға барып оқығаның жөн. Оқып білімді болған соң мысық сияқтыларды үйретесің, деді Сотников. Шоқан алыс қырға қарап ойланып тұрып қалды. Әңгіме Сапарғали Бегалиннен. Ал енді мәтін мазмұны бойынша төмендегі тапсырмаларды орындайық. Мәтін мазмұнына сәйкес келетін тақырыптың қысқаша атауын таңда. Бала Шоқан, өнерпаз бала, Сотниковтың ақыл кеңесі, Шоқанның арманы. Балалар, бұл мәтіндегі негізгі ой Сотниковтың Шоқанның оқуға баруына ақыл кеңес беруінде жатыр, иә? Сондықтан да Сотниковтың ақыл кеңесі нұсқасын таңдаймыз. Мәтінде кім, не туралы айтылған? Бірінші нұсқа өнерпаз бала мысық туралы. Екінші нұсқа мектеп ашу үшін Шоқанның қалаға барып оқуының қажеттігі туралы. Үшінші нұсқа бала Шоқанның білімді болуды армандауы туралы. Бірінші нұсқаны таңдаймыз. Мәтінде өнерпаз бала мысық туралы айтылған. Сотниковтың Шоқанға берген ақыл кеңесін қалпына келтіріп жаз. Балалар, шеңбердің ішіне реттік нөмірлерін қойып қойдым. Осы дұрыс нұсқасы бойынша оқимыз. Бұл өнерпаз бала. Оған білім керек. Білім беру үшін мектеп ашу қажет. Сенің қалаға барып оқығаның жөн. Оқып білімді болған соң мысық сияқтыларды үйретесің. Осылай Сотниковтың Шоқанға берген ақыл кеңесін қалпына келтіріп жазып аламыз. Бұл өнерпаз бала. Оған білім керек. Сөйлемдерінен зат есімдерді тауып, үш жақта жекеше, көпше түрде тәуелдеп жаз. Балалар, мұндағы зат есімдер бала және білім сөзі. Олай болса, үш жақта тәуелдейміз. Бірінші жақ менің балам, менің білімім. Екінші жақ сенің балаң, сенің білімің. Сыпайы түрде сіздің балаңыз, сіздің біліміңіз. Үшінші жақ оның баласы, оның білімі. Ал енді көпше түрде бірінші жақ біздің баламыз, біздің біліміміз. Екінші жақ сендердің балаларың, сендердің білімдерің. Сыпайы түрде сіздердің балаларыңыз, сіздердің білімдеріңіз. Үшінші жақ олардың балалары, олардың білімдері. Екінші тапсырма, мәтін бөліктерінің атауын толықтыр. Бірінші Шоқан мен Сотников. Екінші балшықтан жасалған күйме. Үшінші мысық, өнерпаз бала. Төртінші Сотниковтың ақыл кеңесі. Осылай жоспар құрсақ болады. Құраған жоспарың бойынша мәтіннің мазмұнын айт. Мәтінді мазмұндау дегеніміз, балалар, мәтінді жаттап алмай, мәтіннен не түсіндік, соны өз сөзімізбен айтып беруіміз керек. Үшінші тапсырма, сөздерді оқы. Ош, біл, сыз, жүз, өшір, адал, ұзын, жаңа, сұлу, таза, биік. Бірінші жолдағы сөздер қай сөз табына жатады? Екіншідегіше. Бірінші жолдағы сөздер, балалар, етістікке, себебі іс қимылды білдіріп тұр. Ал екінші жолдағы сөздер сын есім, себебі заттың сынын және сапасын білдіреді. Осы сөздерден зат есім жасап жаз және сұрақ қой. Ұшқыш, білім, сызғыш, жүзгіш, өшіргіш, адалдық, ұзындық, жаңалық, сұлулық, тазалық, биіктік деген зат есімдер жасаймыз. Және де бұл сөздер кім, не деген сұрақтарға жауап береді. Бұлар қандай зат есім деп аталады? Неліктен? Бұлар туынды зат есім деп аталады, себебі сөз тудырушы жұрнақтар жалғану арқылы жасалып тұр. Мінекей балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сендерге барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, келесі жаңа сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңдар. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.